Біздің Шымқалада бүгін керемет болып тұр. Мынау қарларымыз еріп жатыр. Енді соңғы қар шығар деп отырмыз енді. Мына жерде шыршаларымыз құлап қалған ба? Жоқ, жаңадан өсіп жатқандар ғой, Бір әдемі көрініс болып тұр. Балалар рахаттанып жүр. Күн шығып тұр. Асфальттағы қардың бәрі еріп кеткен. Тек қана мынандай жерде, жиектерде қалып қойыпты қарлар. Құдай қаласа, жадырап көктеміміз шығайын деп тұр. Енді Шымқалаға қонаққа келіңіздер, халқым. Кең пейілді адамдарын көріп кетіңіздер. Не, тіршілік басталды. Көктем келді, тіршілік басталды.